Ассамблея жылы этносаясатты нығайтуға бағытталған. Бұл туралы бүгін мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова Ассамблея кеңесінің кеңейтілген отырысында айтты. Сондай-ақ ол ассамблеяны институционалдық нығайту бойынша биылғы атқарылатын жұмыстарды қорытындылап, бұл жиынның тұңғыш президент күні қарсаңында өтіп отырғандығын, оның Қазақстан халқы үшін елдегі бірлікті бекемдеуге еңбек сіңіріп жүрген ассамблея мүшелері үшін мәні мен маңызы ерекше екендігін де атап өтті. Елбасы ешбір мемлекетте болмаған бірегей қоғамдық институт Қазақстан халқы ассамблеясын құрып, этносаралық қатынастарды жетілдіруге жемісті істерге жол ашты. Президенттің жақында халыққа арнаған «Нұрлы жол», «Болашаққа бастар жол» атты жолдауының рухани тереңдігі және әлеуметтік жүгі де аса ауқымды.